мектебimiz көмірмен жағатын, мектебimiz суықтау болатын. Ал енді міне газымызды қосып, мектебimiz жылы, қамқозымызға рахметімізді айтамыз көптен көп. Мектебіміздің котеліне қазандық дейміз ғой енді. Көмірмен, қатты отынмен жұмыс істейтін. Ал оның көп қана қиыншылықтары болады. Мысалы үшін оны көмірді түсіру керек, оны жинау керек, оны жағу керек, одан кейін оның күлін шығару керек деген сияқты. Міне сол жұмыстарды атқарды. Енді жақында біз газге өттік жылу. Газ өте жақсы, ыңғайлы болды. Біріншіден бұл жаңағы біз тасып, күлін шығарып отырмаймыз. Мектебіміз өте жылы жақсы. Мынаның ішінде ремонттап берді. От жаққыштарға да жақсы болды. Ішінде жылы жерде отырады, тек қана бақылап отырады, барлығын көрсетіп тұрады. Енді осындай жағдай жасаған үшін біз әкімдігімізге, үкіметімізге үлкен рахмет айтамыз. Сонша ақша бөліп біздің мектепті осы газға өткізіп бергеніне. Өте жақсы болды. Рахмет баршасына.